Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Қасым Жомарт Тоқаев Ресей президентімен кездесу өткізді. Мемлекет басшысы Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысуға келген үшін Владимир Путинге ризашылығын білдірді. Сондай-ақ стратегиялық серіктестік пен одақтастыққа негізделген Қазақ-Ресей қатынастарының қарқынды дамып келе жатқанына назар аударды. Владимир Путин Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысуға шақырған үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, Қазақстан осы маңызды іс-шараның дайындығына айтарлықтай күш салғанын жеткізді. Кездесуде президенттер өнеркәсіптік кооперацияны, энергетика саласындағы өзара тиімді серіктестікті дамыту және өңіраралық байланыстарды жандандыру перспективаларын жан-жақты талқылады. Я сам лично контролирую реализацию достигнутых. Бұған дейін қол жеткізілген уағдаластықтардың жүзеге асырылу барысын өз бақылауымда ұстап отырмын. Сіздің сапарыңыз кезінде келісілген жобалардың маңызы зор, және елдеріміздің өзара ықпалдастығының стратегиялық сипатымен ұштасады. Сондықтан олардың жүзеге асатынына еш күмәнім жоқ. Өйткені бұл жобалар Қазақстан мен Ресей Федерациясының мүдделеріне сай келеді. Виден весь масштаб. Саммит шын мәнінде мазмұны жағынан халықаралық сипатқа ие. Елдеріміздің бір қатар халықаралық ұйымға төрағалық етіп отырғанын атап өткім келеді. Екі жақты қарым-қатынасымызға келер болсақ, сіздермен үнемі байланыстамыз. Елдеріміз арасындағы тауар айналымы артып, шамамен 30 миллиард долларға жетті. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Ресей Қазақстанның негізгі сауда-экономикалық серіктестерінің бірі болып қала береді. Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысу үшін Беларусь президенті Александр Лукашенко да елімізге ат басын бұрды. Мәртебелі мейманды премьер-министрдің орынбасары Ғалымжан Қойшыбаев қарсы алды. Бұл сапардың осы ел тарихындағы маңызы зор болғалы тұр. Себебі ертең Беларусьтің мемлекетаралық бірлестіктегі толыққанды мүше болу мәселесі қаралады. Естеріңізге сала кетейік, ресми Минск 2010 жылдан бері Шанхай ынтымақтастық ұйымы жиындарына диалог серіктесі және бақылаушы статусында қатысып келді. Сондай-ақ Қазақстанмен де сауда экономикалық қарым-қатынасты қарқынды түрде дамытып келеді. Мәселен, соңғы 3 жылда екі ел арасындағы жыл сайынғы тауар айналымы 1 миллиард ақш долларының маңайында болған. Ал биылғы 4 айда Қазақстан мен Беларусь арасындағы өзара сауда көлемі 250 миллион ақш долларына жуықтады. Қос тарап өнеркәсіптік кооперация аясында 1,6 мың жұмыс орнын құра отырып, шамамен 200 миллион доллар сомасына ауыл шаруашылығы техникасын құрастыру бойынша 10 бірлескен жобаны іске асырды. Бұған жуырда тағы 4 жоба қосылады. Мемлекет басшысы Әзербайжан президенті Ильхам Әлиевпен де кездесіп, мейманға Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне құрметті қонақ ретінде қатысқан үшін ризашылығын білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев екі ел арасындағы стратегиялық серіктестіктің қарқынын жоғары бағалады. Жуырда Бакуге жасаған сапарын еске алып, бұл өзара ықпалдастықты одан әрі дамытуға тың серпін бергенін айтты. Екі ел басшылары инвестиция, өнеркәсіп, энергетика, көлік және логистика салаларындағы бірлескен жобаларды жүзеге асыру барысын талқылады. Транскаспий халықаралық көлік бағдарын тиімді пайдалану мәселесіне айрықша назар аударды. Өз кезегінде Ильхам Әлиев Әзербайжан мен Армения арасындағы келіссөздер үдерісіне атсалысқан үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғысын жеткізді. Содан соң екі ел басшыларының қатысуымен Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы мен Әзербайжан Investment Holding арасындағы бірлескен инвестициялық қорды басқару туралы келісімге қол қойылды. Мемлекет басшысы Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне қатысуға арнайы келген Қатар мемлекетінің әмірі Шейх Тамим бен Хамад әл-Танимен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Қатар еліміздің ең жақын серіктестерінің бірі деді. Ал Шейх Тамим бен Хамад әл-Тани Астанадағы Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне қатысу зор мәртебе екенін жеткізді. Тараптар Дохадағы кездесуде де асқан ықыласпен еске алды. Қатар әмірі екі елдің әлі де ауқымды жұмыс атқаруға, соның ішінде экономикалық және инвестициялық байланыстарды одан әрі нығайтуға тиіс екенін алға тартты. Әңгімелесу барысында өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзге де өзекті мәселелерге назар аударылды. Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысымен де кездесу жүргізді. Кездесу барысында мемлекет басшысы Астанада өтетін Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне шақыруын қабыл алған үшін Антонио Гутерришке алғысын білдірді. Президент бас хатшының бұл сапары Қазақстан мен Біріккен ұлттар ұйымы арасындағы жан-жақты ынтымақтастықты нығайтуға мүмкіндік беретінін атап өтті. Антонио Гутерриш өз кезегінде Астананың Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалығын жоғары бағалады. Сондай-ақ Қазақстанда жүзеге асырылып жатқан ауқымды саяси және экономикалық реформаларды қолдайтынын жеткізді.
Бұл басқосуда Орталық Азия мемлекеттер арасындағы кооперацияны нығайту мәселелері де сөз болды. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы өңірдегі экономикалық интеграция үдерісіне жоғары баға беріп, оның жаһандық мәселелерді шешудегі әлеуеті зор екеніне тоқталды. Сіздің Астанаға сапарыңыз және Шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитіне қатысуыңыз Қазақстан мен Біріккен ұлттар ұйымы арасындағы тығыз қарым-қатынастың жарқын белгісі саналады. Бұл біздің Біріккен ұлттар ұйымы қызметіне атсалысып жатқанымызды көрсетеді. Қазіргі күрделі жағдайда Қазақстан және мен де мемлекет басшысы ретінде Біріккен ұлттар ұйымының жұмысын жан-жақты қолдаймыз. Қазақстанның әлемдегі орта держава ретіндегі рөлі артты. Елімізге мемлекеттік сапармен келген Си Цзиньпин ақордадағы алқалы жиында осылай деді. Қытай Халық Республикасының төрағасы сыртқы саясатта бізге басымдық беретінін жеткізді. Көрші елмен арадағы байланыс бүгінде бекем. Алыс-беріс алдағы уақытта еселене түспек. Бұған Ұлы Жібек жолының қайта жаңғыруы ықпал етпек. Енді Транскаспий бағыты арқылы жүктер темір жолмен ғана емес, тас жолмен де жөнелтіледі. Бұл тасымал қуатын едәуір арттырады. Бүгін Қазақстан мен Қытай басшылары телекөпір арқылы кезекті керуенді Еуропаға жөнелту рәсіміне қатысты. Жаңа жобалардың әлеуеті қандай? Мемлекеттік сапарда қандай келісімдерге қол қойылды? Әріптесім Бекзат Аманов айтады. Апта басынан Астана көшелері қарбалас, мәртебелі меймандарды күтіп алуға дайындалған елорданың жері де, көгі де күштік құрылымдардың бақылауында. Бүгін Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин ақордаға келді. Қонақты әуеден ұшақтар сүйемелдеп, сән салтанатпен қарсы алды. Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің мемлекеттік сапары тек іскерлік қана емес, достық мәнімен де маңызды. Жиі кездесетін екі ел басшыларының берік байланысын бұл жолда аңғару қиын болмады. Келелі келіссөздер әдеттегідей ақорда резиденциясында өтті. Мұндағы әр рәсім бұрын бекітілген арнайы протокол арқылы өтетіні түсінікті. Дегенмен де ұсақ түйекке назар аударсаңыз, жылы лебізбен сыйластықты байқау қиын болмады. Бұл да келіссөздердің нәтижелі болуына үлес қосқаны сөзсіз. Қонаққа құрмет ретінде президент кортежді күтіп алуға өзі шықтым. Кейін әуе қорғанысы күштері қызыл сары жолағыз қалдырып, елорда аспанында Қытай туын бейнелеп ұшты. Мұндай пейілге шығыстағы көршілеріміз риза. Әрі қарай мемлекет басшылары бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырды. Жарқын жүзді рәсім мамыражай күйде жалғасты. Қазақ басшысы қою қызыл түсті галстук таққан. Дипломатия тілінде бұл мызғымас сенімді білдіреді. Келіссөз алдымен шағын құрамда өтті. Тараптар бір-біріне алғыс айтып ілтипат білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев Қытайды тату көрші, маңызды стратегиялық серіктес әрі басты одақтас мемлекеттің бірі деп атады. Ынтымақтастықтың әрі қарай да дами беретініне сенім білдірді. Берік достыққа және өзара қолдауға негізделген Қазақ-Қытай қарым-қатынасы бұрын соңды болмаған қарқынмен дамып келе жатыр. Сіз Қазақстан мен Қытайдың мәңгілік жан-жақты стратегиялық әріптестігін нығайтуға зор үлес қостыңыз. Мұны жоғары бағалаймыз. Екі елдің ынтымақтастығын жаңа деңгейге көтеру қажет деген бастамаңызды толық қолдаймын. Ал Си Цзиньпин Қазақ жеріндегі құрметке алғысын білдіріп, президентті қымбатты досым деп атады. Сондай-ақ Қытай Қазақстанмен қатынасты үзбейтінін, әрі сенімді тірек болатынын айтты. Шын мәнінде бұл сөздің астарында терең мағына жатыр. Қытай көршілес елдерге қатысты ұстанатын өзінің сыртқы саясатында Қазақстанға басымдық береді және Орталық Азиядағы маңызды серіктес елі санайды. Қытай Қазақ байланыстарын қамтамасыз етуде біздің ерік жігеріміз бен ұстанымымыз өзгермейді және конъюнктуралық ықпалға ұшырамайды. Қытай әрқашан Қазақстанға сенімді тірек болатынын мәлімдеймін. Одан әрі қоспасша кеңейтілген құрамдағы отырысқа ойысты. Бірлескен жобалар дәл осы жерде тыңғылықты талқыланады. Қазірдің өзінде ортағы секел тұрғындарының тұрмысын түзеп, тынысын кеңейтуге септігін тигізіп жатыр. Былтыр өзара тауар айналымы 41 миллиард доллардан асты. Бұл рекордтық көрсеткіш. Экспорт 24.7 миллиард доллар, ал импорт 16.3 миллиард доллар. Ал ортақ инвестициялық жоба саны 45-ке жетті, оның жалпы құны 14,5 миллиард доллар. Негізінен өнеркәсіп, энергетика, көлік, транзит, жасыл экономика, ауыл шаруашылығына басымдық беріледі. Алдағы уақытта жаңа зауыттар салынады, өндіріс өркендейді. Іскерлік байланыстың бір парасы кеше талқыланған. Кәсіпкерлер 3,7 миллиард доллар тұратын 40-тан астам құжатқа қол қойды. Самұрық-Қазына Sany Renewables компаниясымен келісімге қол қойды. Бұл келісімге сәйкес біз Жамбыл облысында жылдың аяғына дейін
жел электростанциян жабдықтарын заводын ашатын боламыз. Бұл заводты біз келесі жылдың аяғына дейін іске қосатын боламыз. Отырыста президент Қытайдың бейбіт бастамаларын қолдайтын жеткізді. Әңгіме адамзаттың бір тұтас тағдыры қоғамдастығын құру бастамасы жайында. Оның үстіне Қасым Жомарт Тоқаев бір тұтас Қытай саясатына қатысты ұстанымы да өзгермейтінін айтты. Сондай-ақ терроризм, сепаратизм және экстремизм секілді үш зұлым күшке қарсы күрес жөніндегі ықпалдастықты қолдайтын жеткізді. Біздің екі жақты қарым-қатынасымыз дамудың жаңа алтын кезеңіне өтті деп нық сеніммен айтуға болады. Екі ел арасындағы байланыстар тұрақты, әлеуметтік, экономикалық дамуға, халықтарымыздың әл-ауқатын жақсартуға зор септігін тигізіп отыр. Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен қазақ халқы анағұрлым қуатты әрі өркендеген жаңа Қазақстан құрады. Си Цзиньпин осыған кәміл сенетін жеткізіп, халықаралық жағдай қалай құбылса да достықты сақтауға ұмтылыс өзгермейтінін айтты. Ал келіссөз нәтижесіне өтсек, Астанада Бейжің тіл және мәдениет университеті филиалы мен Лу Бан шеберханасы ашылатын болды. Бұл өте маңызды оқиға, неге десеңіз, қазіргі таңда Қытай біздің ең үлкен көршіміз. Сауда жағынан, экономика жағынан, ғылыми зерттеу жағынан, саяси жағынан, ал Қытайды түсіне білетін, тілді білетін, тарихын, экономикасын, мәдениетін тереңнен түсінген мамандар өте аз, тапшылық. Ірі мемлекеттік және ұлттық университеттердің негізінде Қытай тілі кафедраларын ашатын боламыз. Ұлы Жібек жолы қайта жаңғырды. Бұл хабарды нық сеніммен сүйіншілете беруге болады. Қытай мен Еуропа арасындағы тасымалдың 80% Қазақстан арқылы өтеді. Әрі қарай бұл көрсеткіш еселеп өсе береді, себебі жаңа бағыттар ашылып жатыр. Тарихи сәтті қосбасшы телекөпір арқылы тамашалады. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, құрметті Си Цзиньпин мырза, Қытай елінен шыққан жүк автокөлік керуені мен контейнер пойызы Ақтау мен Құрық порттарына келіп жетті. Олар Әзербайжан, Грузия, Түркия және Еуропа елдеріне бет алуда. Бұл Ұлы Жібек жолының қайта жаңғыруы. Керуен аттануға дайын. Рұқсат. Шиен. Бұлтыр Қытайдан Еуропаға дейін небәрі осы уақытта 6 айдың ішінде 700 контейнер тасымалдаған болсақ, міне осы Сиан қаласында құрғақ портын іске қосылғалы бері біздің былтырмен салыстырғанда көрсеткіштеріміз 10 есе асып отыр. Ұлы Жібек жолының қайтадан өз қалпына келгені. Яғни осыған дейтін транскаспийлік бағыт тек қана темір жол болса, ал бүгіннен бастап ол темір жолымыз автокөлік саласында тасымалдау өз қалпына келіп отыр. Телекөпірде бұған қоса Қазақстанның Бейжіңдегі және Қытайдың Астанадағы мәдени орталықтары салтанатты түрде ашылды. Барлығы 30-дан аса құжатқа қол қойылды, содан соң ортақ жеңісті жариялау үшін Қасым Жомарт Тоқаев пен Си Цзиньпин журналистер алдына шықты. Халықтарымыз Ұлы Жібек жолы бастау алып, төрткүл дүниеге таралған киелі жолда ынтымағы мен бірлігін жарастырған. Тарих қойнауына үңілетін болсақ, Қытай елі қазақ халқына ешқашан жамандық жасаған жоқ. Ешқандай тосқауылдар құрған емес, жәрдем ғана берген. Біздің елдеріміз әрдайым өзара тығыз байланыста және шынайы достық қарым-қатынаста болды. Бүгінде солай және солай болып қала бермек. Мемлекеттік сапар арқасында әр саладағы байланыс бекей түсті. Мұнымен ешкім тоқтамайды. Қасым Жомарт Тоқаев екі ел арасындағы шешімі таппаған ешқандай түйткіл жоқ екеніне назар аударды. Енді ауқымды энергетикалық жобаларды жүзеге асыру қажет. Логистикадағы серпілістің де тежелмегені маңызды. Былтыр темір жол арқылы тасымалданатын жүк көлемі 22% артып 28 миллион тоннаға жетті. Бұл рекордтық көрсеткіш. Ляньюнган, Қорғас шығыс қақпасы және Сиань қаласындағы құрғақ порттарда жүзеге асырылған бірлескен жобалардың нәтижесінде көлік логистикалық әлеуетіміз едәуір артты. Қазіргі таңда Аягөз бағыты үшінші трансшекаралық теміржол құрылысы белсенді жүріп жатыр. Енді екі тарап ауыл шаруашылығындағы әріптестікке де тың серпін береді. Егіншілікте смарт жүйесін қолдану, су ресурстарын ұтымды пайдалану және ауыл шаруашылығы өнімдерін терең өңдеудегі Қытайдың тәжірибесі мен технологияларын қолдануға мүдделіміз. Былтыр саладағы экспорт екі есе өсіп 1 миллиард долларға жетті. Қазақстан 2 миллион тонна астық жеткізуге дайын. 27 наименование сельхозпродукции экспортқа жасап отырмыз. Соның ішінде 18-і өсімдік шаруашылығы, 9-ы мал шаруашылығы жағынан. Бүгінгі күнде тірі малға бөлек протокол жасап отырмыз. Бүгін осыған қол қойылады.
Президент келіссөз қортындысын жоғары бағалады. Құрметті қонақ та бұл сөзге қосылып, Қазақстанның әлемдегі орта держава ретіндегі рөлі артып келе жатқанын айтты. Еліміздің жаһандық басқару ісіне лайықты үлес қоса алатынына сенім білдірді. Қытай мен Қазақстан жаңғыру жолымен алға ілгерілеп, өзара қолдау білдірудің игі дәстүрін бірлесе дамытады және еселей түседі. Сондай-ақ өзара саяси сенімді нығайтып, ұлттық даму стратегияларын ұштастыруға ықпал ететініне және бір-бірінің мүддесін қорғайтынына сенімдімін. Қазақ пен Қытай тарихы тамырлас халық, екелдің байланысы ежелден берек. Ал бүгін жаңа кезеңнің кірпіші қаланды. Жаңа дәуір жаңғырған ұлы жібек жолымен тұспа-тұс келуі бекер емес. Бекзат Аманов, Марат Диханбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет. Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне қатысу үшін елімізге Моңғолия, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстан мен Түркия президенттері және Пәкістан премьер-министрі де ат басын бұрды. Мәртебелі меймандарға жөн жоралғыға сай құрмет көрсетілді. Қазір Шанхай ынтымақтастық ұйымына 9 мемлекет мүше. Олар Үндістан, Иран, Қазақстан, Қытай мен Қырғызстан, Пәкістан, Ресей, Тәжікстан және Өзбекстан. Бұдан бөлек Ауғанстан, Беларусь пен Моңғолия ұйымды бақылаушы статусына ие. 14 ел серіктес ретінде тіркелген. Сарапшылар бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымы Еуразия аумағын біріктіретін ауқымды құрылым дейді. Мүше мемлекеттер арасындағы көпжақты ынтымақтастық еліміздің дамуына оң ықпалын тигізуде. Өткен ғасырдың 90-шы жылдары Шанхай бестігі ретінде жасақталған бірлестіктің бүгінде көкжиегі кеңейді. Беделі артты. Қазір Шанхай ынтымақтастық ұйымына 9 мемлекет мүше. Елорда төріндегі саммит қорытындысында Беларусь ұйымның тең құқылы мүшесі болады деп күтілуде. Сарапшылардың пікірінше ұйым осылайша Еуразия құрлығын кеңінен қамтып, әлемдік қауымдастық алдында беделін де ықпалын да нығайта түспек. Басында Шанхай бестігі болса, енді Шанхай ондығы болайын деп жатыр. Өйткені 9 мемлекетке енді Беларусь мемлекеті қосылатын болады. Қасым Жомарт Тоқаев бір сөзінде атап өткен болатын, Шанхай ынтымақтастық ұйымы қазіргі таңдағы өте нәтижелі, сәтті осындай бір ұйымдардың бірі. Яғни енді ең үлкен ауқымды ұйым әлемді біріктіретін Біріккен Ұлттар ұйымы болса, жалпы біздің өңірді Еуразия өңірін біріктіретін үлкен ұйым ол Шанхай ынтымақтастық ұйымы болып табылады. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалықты былтыр Самарқанда өткен саммитте Үндістаннан қабылдап алды. Осы аса жауапты бір жыл көлемінде 100-ден аса іс-шара өткізілді. Үш зұлым күш, терроризм, экстремизм және сепаратизммен күрес мәселелеріне ерекше көңіл бөлінді. Әлемдік аренада қандай геосаяси мәселе туындаса, соның күрмеуін шешу жолында Шанхай ынтымақтастық ұйымы елеулі үлес қосып келеді. Ұйым ретіндегі мақсаты мен ролі Шанхай ынтымақтастық ұйымы ең бірінші бейбітшілікті сақтау, қауіпсіздікті сақтау, қауіпсіздік салаларын сақтау және де тұрақты дамудың жағдайын қалыптастыру. Сонымен қатар саяси, сауда экономикалық, инвестициялық, көлік саласында, мәдени гуманитарлық, білім саласында, экология саласында, климаттың өзгеруіне байланысты салаларда осы негізгі шараларды қабылдау үшін ұйым жұмыс жасайды. Шанхай ынтымақтастық ұйымы Қазақстанның халықаралық ұйымдар алдындағы ұстанымын нығайтуға ықпал етеді. Сарапшылар осылай деп отыр. Ал беделді ұйымға төрағалық ету мүше елдер арасындағы көпжақты қатынастардың көкжиегін кеңейтеді. Для нас саммит шос. Біз үшін Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммиті Қазақстанның төрағалық кезіндегі атқарған жұмысының нәтижесін көрсетеді. Астана әлемнің және Еуразияның дипломатиялық картасында маңызды орынға ие болып келе жатыр. Мұны ерекше атап өткен жөн. Елорда төріндегі саммитте Шанхай ынтымақтастық ұйымына қатысты маңызды шешімдер қабылданады. Ұйым шешімдерін қабылдайтын ең жоғары орган ол Шанхай ынтымақтастық ұйымы мемлекет басшыларының кеңесі. Көшбасшылар жылына бір рет бас қосып, көпжақты ықпалдастықтың стратегиясы мен болашақтағы басым бағыттарын айқындайды. Рухани Асқар, Ернар Нысанбай, 24 кезет. Шанхай ынтымақтастық ұйымы қауіпсіздіктің ғана емес, экономикалық даму мен интеграцияның қозғаушы күшіне айналды. Өйткені құрылым маңызды салаларды ілгерілетіп, халықаралық мәселелерді бейбіт жолмен шешуге күш салуды. Әлем көз тіккен Астанадағы саммитте де аймақтық және жаһандық дамуға ықпалы зор маңызды шешімдер қабылданады деп күтілуде. Халықаралық белді сарапшылардың пікірін әріптесім тарқатады.
Шанхай ынтымақтастық ұйымы бірлескен бастамалар аясында саяси сенімді нығайтып, көп жақты ынтымақтастықты дамыту алаңының бірін айналды. Қазақстандағы Қытай зерттеу орталығының директоры Гүлнар Шаймергенова осылай дейді. Оның айтуынша, халықаралық құрылымның экономика, сауда, мәдениет салалары мен қауіпсіздік бойынша байланыстарды ілгерілетудегі рөлі орасан. Шанхай ынтымақтастық ұйымының негізі қаланғалы 23 жыл ішінде халықаралық құрылым ретінде аймақтық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен нығайту үлгісін сәтті қалыптастырды. Ұйымға мүше мемлекеттер сауда қатынасын күшейтіп, өзара байланысты жақсартты. Жаңа инвестициялық мүмкіндіктер пайда болып, оларды тиімді жүзеге асыруға қол жеткізді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы халықаралық сахнада аз уақыт ішінде әлемдегі жаһандық үдерістерге ықпал етуге қабілетті ірі ойыншыға айналды. Әскери салада өзара сенімді нығайтып, қауіпсіздікті тиімді қамтамасыз етудің үлгісін көрсетті. Әсіресе Орталық Азия елдері мен Қытай ынтымақтастығы артып, мүше мемлекеттер әр түрлі салада берік серіктестік орната алды, дейді өзбекстандық дипломат. Меніңше, биылғы саммит мүшелдер үшін өте нәтижелі болады деп ойлаймын. Әсіресе, алып Қытай мен Орталық Азия елдерінің қарым-қатынасы қарқын алады деген сенімдемін. Ұйым шеңберінде көптеген бірлескен жобалар қолға алынып, сәтті жүзеге асырылып келеді. Өзбекстанның инвестициялық әлеуеті артып, іскерлік мүмкіндіктері кеңейді. Астанадағы саммиттен ұйымға мүше елдер көп үмітті. Жиын аясында түрлі салаларды дамытуға бағытталған 20-дан астам құжатқа қол қойылуы мүмкін. Құрылым жаңа мемлекетпен толығуы ықтимал. Беларусь барлық құжаттарды тапсырып, ұйымға мүше болуға әзір отыр. Біз барлық міндеттемелерімізді орындадық. Беларусьтің Шанхай ынтымақтастық ұйымына қосылу үшін ешқандай кедергі жоқ деп ойлаймын. Біздің мемлекет үшін бұл үлкен мәртебе. Себебі әлемнің елдері көшбасшыларының басын қосатын халықаралық алаң қауіпсіздік қана емес, экономика тұрғысынан да өте маңызды. Қазақстандық сарапшылардың пікірінше, ұйымның аймақтық қана емес, жаһандық мәселелерді шешуде де рөлі орасан. Ал Астанадағы саммит мемлекеттер арасында саяси сенімді нығайтып, өзара ықпалдастықты одан әрі нығайта түседі, дейді. Әсен Ұрлыбаева, 24 KZ. Қасым Жомарт Тоқаев Үндістан премьер-министрі Нарендра Модиге көңіл айтты. Уттар Прадеш штатында өткен діни жиын кезінде көптеген адамның бастырылып қайтыс болған туралы қайғылы хабарды терең күйзеліспен қабылдадым. Қазақстан халқының және өз атымнан қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көңіл айтамын. Сондай-ақ зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін деп жазылған жеделхатта. Осы Үндістанның Хатрас қаласында болған діни жиын кезінде 121 адам бастырылып қаза тапты. Олардың дені әйелдер мен балалар, тағы ондаған адам жарақат алған. Қазір жапа шеккендер емдеу орындарына жеткізілді. Бұл туралы жергілікті полиция хабарлады. Олардың сөзінше, шараға 250 мыңнан астам адам жиналған, ал билік 80 мың тұрғынның ғана бас қосуына рұқсат еткен. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Париждегі олимпиада ойындары кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін 30 мыңнан аса полицей жұмылдырылады. Ал спорттық іс-шараның салтанатты ашылуын 63 мың тәртіп сақшысы мен сарбаз қадағалайды. Спортшылардың дәстүрлі шеруі ашық аспан астында ұйымдастырылады. Әр елдің өкілдері қайықтарға мініп, Сена өзені арқылы өтеді. Қауіпсіздік мақсатында оларға камера орнатылады. Сонымен қатар, жарыс кезінде елде барлық қару мен жарылғыш заттарды сату шектеледі. Париж олимпиада ойындары 26 шілдеде басталады. Дүбірлі додаға 10 мыңдай спортшы қатысып, 300 мыңнан астам көрермен келеді деген болжам бар. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.